Салық төлемеген қазақстандықтар банк қызметін ала алмайды. Қазанның біріне дейін жекеменшік салығын өтемеген азаматтар осылай жазалануы әбден мүмкін. Бұл туралы толығырақ тілшіміз Жасын Біркенов тарқатып айтып береді. Қазір ол бізбен Астанадағы Алматы аудандық мемлекеттік кірістер басқармасының тікелей эфирге шығуға дайын. Жасын, қайырлы таң. Сонымен салық төлемегендерге банк қызметтің қай түрлерін көрсетеді? Қарылтан Жанар, енді егерде қазанның біріне дейін төрт күн, қазанның біріне дейін салық төлемесеңіздер, сіздер несие рәсімдей алмайсыздар, бір, сіздер банкта есеп шот аша алмайсыздар, сіздер аударымдар жасай алмайсыздар, сонымен қатар сіздер мынау банктегі техниканы сауда үйлерінде, дүкендерде бөліп төлеу үшін қарызға аласыздар ғой, міне ондықтан қарызға ала алмайды екенсіз. Бұл мұндай шара міне шілденің бірінен бастап салық кодексіне өзгертулер соған сәйкес осындай шара қолданылып жатыр. Яғни қайталап айтқан кезде осы заңға сәйкес банктер қарызы бар салық төлеушілерге банктік қызметін көрсетпеуге міндетті, тиіс болады екен. Жалпы бұдан бөлек өсімақы да салынады егер төлемесеңіздер. Қазір бізде Алматы ауданында мемлекеттік кірістер басқармасында ағылып жатыр. Осы ғимарат есігі ашылмастан даладан да ұзын сулар кезек болды. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, барлығы да қазанның біріне дейін салығын төлеуге қазір біз осы өсімақы қандай көлемде болатынын осы басқарманың басшысына сұрап келеміз. Қазір менің қасымда Ерлан Беріпқарин мемлекеттік кірістер басқармасы басшысы. Ерлан мырза, қайырлы таң. Жалпы мынау өсімақы болады екен, егер де төлемейтін болса, мерзімінен өтіп кететін болса, өсімақының төлемі қандай болады? Өсімақының төлемі күнделікті ставка рефинансирования банка деген бар, соған байланысты күнделікті убрали тебя. Я күнде өсіп отырады. Қандай мен көремді? 2,5 пайыз. Уақыт жақындап қалған кезде келіп салықтарын төлеп кептеліс содан пайда болып жатыр. Соңғы күндерде келіп төлеу. Біз қазақ сондаймыз ғой, соңғы күнді келеміз. Соңғы күндер қалған кезде. Енді айтыңызшы, қандай да бір проблемалар бар ма? Бір жеке сәйкестендіру нөмірлері сәйкес келмеді дей ма? Тағы да сондай сияқты бір проблемалар бар ма? Ондай проблемалар бар. Бірі жаңағы органдардың бізге берген мәліметтері бойынша сәйкес келмеген жоқтар бар. Содан кейін ертісімен жіберген кезде ол жерде де бір арасында қателіктер келіп, мына жерге біз мына цонның жұмысшыларын шақырдық. Олар бізде сағат 10-нан бастап осында келіп тұрады. Олар жаңағы мүліктің бар ма жоқ па сол туралы мәліметті осы жерден шықпастан бізге мәліметті береді. Одан тез уақытта біз оны өзгертіп, өзгерісті енгізіп, ЖСМП деген өзіміздің программамызға дұрыс мәліметтерді енгізіп салықтарын береді. Жалпы Алматы ауданы бойынша қанша борышкер бар? Көлік салығынан бүгінгі таңда 40,000 салық төлеуші борышы бар. 1,2 млрд теңгесі бар. Сонымен қатар жер салығы мен мүлік салығында шамамен 13,000 салық төлеуші қарыздары бар. Сұхбатыңызға рахмет.
сонымен бұл жерде айтып кететін нәрсе, 4 күндеріміз бар. 4 күннің ішінде қалғанда жұмыс күнінде ертең аяқталады ғой. Бүгін ертең уақыттарымыз бар. Ертең бүгін сөзі салық қолына мынау бөлік салығы бар, жер салығы бар, жалпы жекеменшік салығын төлеу керек. Жанар, менде әзірге ақпарат болса, енді бұл жаңалықты мен сол тұрып келесі жаңалыққа тоқталмастан айтып беремін. Жасын, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жасын Біркенов болатын.